Қазақша Отвеч... білесің ғой. Білемін иә қазақша. Өзің қай ұлтсың? Ирандық. Ирандық? Иә. Yeah. Ираннан көшіп келдіңдер ме? Жоқ. Енді. Короче, бұрын уақытта примерно 30-х годах ата әже ар жақтан да Кавказ не таулардан жерден бияққа көшіп кеткен да. Ну, революция уақытта. Репрессия. Сол уақытта. Южный Казахстан. Тілдерің не ғой сендер, не фарси ма? Yeah, yeah, сол фарси. Қазақша оқыдың ба мектепте? Че? Біз не ғой? Орыс мектепте, русская школа. Но параллельно бізде не ғой. 50/50. Так, Шымкенттен болам да мен, там, по сути, кім... Мысалы, Алматыда бізде 80% адамдар орыс тілінде сөйлеп жатыр да. А Шымкентте ше наоборот. Иә. Енді негізі сен басқа ұлт ретінде қазақ тілін білгеннен тек қана пайда бар ғой, бонус сияқты ғой, енді плюс қана бар ғой дегенім ғой. Да, конечно, Тілге. по-любому. Иә. Соны көп адамдар түсінбейді да қазір. Кейбір ұлт өкілдеріне айтсаң, зачем нам казахский, анау мынау деп жаңағы айтып жатады. Иә, сол енді дұрыс емес қой енді, мысалы біздің қазақтар өз тілді білмейді енді. Взрослый, да, прям взрослый. А что уже говорить о детях? Енді ол жаңа саясат қой, кезінде русификация болды. Қазақ мектептерін жапты. Алматының өзін айтып отырсың ғой, жаңа мен білемін ол жақта тек қана бірақ қазақ мектебі болған кезінде, 12-ші мектеп. Қалған мектептің бәрі орысша болды Алматы қаласында. Йо, я в основном говорю на казахском.